Sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never. Ей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге мен, Кризман арнасы. Достар, бүгін біздерде мото ойнайтын боламыз. Бұл, яғни, эксклюзив мото сервері, достар. Достар, бүгін біз осы серверде видео түсіретін боламыз. Енді сіздерге үлкен көп көп рахмет, достар. Осы кешегі, кеше, дәл күні кеше салған видеомды, достар, уже 42 лайк және почти бір 200 бір просмотр, 130 ба, сондай просмотр болыпты және 18 коммент болыпты, достар. Сосын үлкен көп рахметімді айтамын, достар. Бұл менің еңбегім және сендердің де еңбектерің, достар. Осы сендер болмасаңдар, мен бұлай дамымайтын едім. Так что сендердің еңбектерің де бар бұл каналда. Енді тағы да осы видеоға смело бір 50 лайк жинап тастайық, достар. Сосын бір әдемі, бір дерзкий видеолар шығаратын боламын, достар. Пранк сат дегендей, сондай істейтін боламын, достар. Енді келесі видеоларда өте керемет пранк басып, тағы басқа заттар түсіретін боламын. Так что күтіңдер, достар. Міне, достар, бүгін біз осы көлікті сатып алатын боламыз. Яғни бұл 89 миллион. Енді бізге енді ақша көп қой, енді ешқандай ақшаға қарамаймыз, ештеңеге қарамаймыз дегендей, енді сатып ала береміз барлық заттарды. Біз жөндеп габаритін жағып көрейік. F3-тен менің гелигімді кетіре салайын. Және мынау деген Айбербрак дейді, ақша берші дейді, уже кетіп жатыр ғой. Міне, осындай көлік сатып алдық. Қазір бұны өте керемет қылып тюнинг жасайтын боламыз. Ойбай, ойбай, қаш, ей, қаш! Уже мына жақта подписчиктер ма, біреулер келе жатыр, әйтеуір отырғысы келіп бара жатыр, уже отырып алыпты. Мә, пысық жігіттер. Қазір біз осы көлікке тюнинг жасайтын боламыз, яғни дерзкий тюнинг кетеді. Бұл енді жаңа машина емес, енді бұл бұрыннан бар машина. Енді қазір мен эксклюзив мотосерверінде осы машинаға тюнинг жасайын деп отырмын, достар. Қазір біз тюнингке барып алайық, достар, сосын видеоны жалғастырамыз. Міне, достар, біздер деген тюнингке келдік. Біз бірінші тонировка қойып алайық. Мен негізі қазір номер қоймайтын шығармын, өйткені бағана жолда келе жатқан кезінде қанша рет штрафқа түсіп кеттім, достар. Сосын мен қоя алмаймын ау деймін, қазір көретін боламыз. Ей бой, достар, мынаны қараңдар, дерзкий бір номер қойып алдық. Қараңдар, 01 АА 17 деген өте керемет номер. Енді біз деген бұл көлікке развал қоймаймыз, өзінің дискісі нормально. Біз Ойбай, мынау не деген көтен? Былқ сылқ етіп былай да былай жүрген, почти шешініп тастаған әкең. Қош келдің, көптен күткен көктем. Ойбай, мынау не деген көтен? Былқ сылқ етіп былай да былай жүрген, почти шешініп тастаған әкең. Қош келдің, көптен күткен көктем. Былай ойласам, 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 әдемі тұр капрон мини юбкам. Былай қарасам, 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 аумай тұрсың тәрбие көрмеген қыздан. Жоқ, ренжімес, өзіме рас айтам, бірақ маған ұнайды сені мини юбкаң. Саған жарасады сондай, кәдімгідей қозам. Я наркоман, а ты будто менің дозам. Стоп, радар, болмайды, болмайды, тесіліп қарама, болады я. Қарама, қарамаймын, қарама, қарамаймын, қарама. Қарақ қойдым, блядь. Ойбай, мынау не деген көтен? Былқ сылқ етіп былай да былай жүрген. Міне, достар, біз тюнинг жасап шықтық. Қазір жөндейміз да, барып жағамыз. А, жоқ, бірінші кетіріп жағамыз, кетіріп шығарамыз, кетіріп жағамыз деп, кетіріп шығайық және жөндетіп бір басамыз. Габарит жағамыз, габарит жанып тұр. Олардың жанбады, әйтеуір габарит жанды. Өте керемет, енді жынды көлік болды деген ойдамын. Қараңдар, егер осы көлікті көріп қалсаңдар, бұл мен деген сөз, достар. Дәл осы көлікті, номері де дәл осындай. Енді бұндай номерді ешкім ала алмайды. 01 АА 17, жаттап алатын шығарсыңдар енді. Сосын, достар, осы егер де осы сервер ойнағыларың келіп жатса, астында IP бар, достар. Сол IP мен кіріп және осы серверде ойнасаңдар болады. Яғни сендерде көмек бола ма деп көп сұрап жатыр. Негізі бірінші кірген кезінде бұл серверде өзі көмек береді, достар. Ол қандай көмек десеңіздер, егер де сіздер бір сағат ойнасаңыздар, сіздерге 50 миллион береді, достар. Өте керемет. Және Біздерде деген ана өткен видеода көрсеттім ғой, сенде обновление деген бар ғой. А, жоқ, бұндай көлікті ешкім көрмеген деген видео бар ғой, соны көріп кетіңдер. Видеоның соңында оң жақта шығатын болады, видеоның соңында шығады, соны көріп кетсеңдер болады, достар. Көріп кетіңдер. Сол жерде сол нені көрсеткен болатынмын, қауіпті аймақты, қауіпті аймақ па, сондай не, короче, сол жерден ақшасы біздер деген 3 миллион сондай беретін еді, достар, иә. Енді қазір ол жерде деген 30 миллионнан 10 миллионға дейін береді, достар. Бағана бір бала уже 30 миллион ұтып алды сол жерге барып. Енді олар виптер ғой, енді виптер енді әділетсіздік істеп жатыр. Оны Ернар өзі сөйлеседі деген ойдамын. Енді білмеймін, енді виптер ұшып бара салып жатыр. Және бұл жерде қай жаққа келдік біз? Ой, достар, біздер деген мынандай бизнестер салынды, достар. Міне, қараңдар, уже бәрі алып қойған ғой. Мә, мынаның бәрін бір адам сатып алған, прикинь. А, жоқ, Найман дейді, Мажор, бәрі екі екеуден сатып алған, достар, қараңдар. Егер де тағы да осындай бизнестер алғыларың келіп жатса серверде, достар, күндегі отырыңыздар, достар, смело отырыңыздар. Ернар өзі кіреді, яғни сап сары цветпен Ернар kz деп өзі тап тапқан кезінде шығады. Яғни сол кезде серверге үйлер салады, тағы басқа машина салуы мүмкін, осындай бизнестер салып қалуы мүмкін. Бизнесті қалай көремін десеңіздер, сіздер F11-ді басқан кезінде F11-де корольдің суреттері тұрады. Оны, яғни, нетін еді, андай басқа тақ киеді ғой, тақ па, тақ па, не, қазақша түсінбей жатырмын. Корона ғой, короче, сондай суреттер тұрады. Солар, сондай суреттер тұрса, ол деген бизнес деген, бизнес деген сондай мағына. Сол үй және үйді бассаңдар, сендерде үй көрініп тұрады. Үй қазір жоқ, енді үйді бәрі сатып алған. Біз қазір көрейік осы жерде, енді жолымыз ашық шығар. Мә, вообще қалып қалды, сәтсіз болды мынау. Мә, айдай алмай жатырмын, достар, мына машинаны. Давай. Ой, бұл штраф деген көп қой мына жақта, слишком, слишком ба. Короче, достар, 400-ге дейін баста, қазір тағы да істеп көреміз. Давай, давай, до конца істеп тасташы. Блин, тағы да 400-ге жетіп тоқтап қалып жатыр, тоқтап қалып жатыр деген сөз қалады, достар. Маған ұзын жол керек болып тұр. Давайте мына жерден, балалар, тура тұрып аламыз дәл осы жолға. Енді қазір көретін боламыз. Давайте, давай, өтіп кет. Давай, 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 давай. 420-ға дейін басты, достар, 420-ға дейін басты. Өте керемет. Мына көлік деген сатып алыңдар, давайте, жігіттер, өте керемет көліктердің бірі деп айта аламын. Давай, сатып алыңдар, осы серверге кіріңдер. Енді осымен видеоны аяқтаймыз ба? Басқа көрсететін дым жоқ сияқты. Дым жоқ дегенде, енді не істеймін мен? Осы көлікті алдық, тест істеп көрдік. Енді скорости деген 120-ға дейін басады екен. 120 деп ма? Мә, 420-ға дейін басады екен. Өте керемет деп ойлаймын, енді нормально шығар. Егер де осы көлікті алғылары келсе, осы видеоға, давайте, жігіттер, бір 60 сондай лайк жинап тастаңдаршы. Сосын мен сендерге бір тапсыратын боламын мини конкурс. Яғни мини конкурс деген осы көлікті сендерге ойнататын боламын, достар. Осы видеода 60 лайк болса, сендерге конкурс істейтін боламын. Короче, 60 лайк болған кезде ссылканы алып, мен не қыламын, кез келген бір комментарияны алып, соны ВК-сын сұрап, анау мынау деген сияқты, осы көлікті беріп жіберемін. Так что комментарий жазыңдар, давайте. Бір әйтеуір жаза алмаңдар, бір, екі, үш, төрт деп сөйтіп жазбаңдар. Бір әдемі әдемі бір комментария жазыңдар. Сол кезде мен сол комментарияны алып, ВК-сын сұрап, сол ВК-сы сұрап болғаннан кейін серверге кіріп, осы көлікті беріп жіберетін боламын, достар. Давайте, қатысыңдар.